Міржақып Дулатұлы қазақ ұлты үшін ақтық демі қалғанша күрескен қайсар азаматтардың бірі. Сол бір ұлы тұлғаның абақты кездерінен жұбайы Ғайни Жамал сот үкімінен кездесуге рұқсат алады. Сол қауышу барысында Міржақып өз басынан кешкендер жайында жұбайына былай деп әңгімелеп берген екен. Мәскеудегі Бутырка түрмесінде 2 жылдай жалғыз өзім отырдым. Істейтін ермек жоқ, кітап бергізбейді, тек хат жазуыма қағаз әкеліп беретін, басқа еш нәрсе жазғызбайтын. Күн ұзаққа камераның ішінде шаршағанымша жүретін едім. Одан кейін наннан шахмат фигураларын жасап, кептіріп, 2 кісі болып ойнап жүрдім. Тесіктен бақылайтындар көріп таңғалатын. Оның үстіне күні-түні дамыл бермей тексеруге алып қорлық көрдім. Үкім шығып 10 жылға Соловкиге барасың дегеннен кейін жұрттың арасына жалпы ортақ камераға кіргізді. 2 жыл қапаста жалғыз отыру үшін де адамға темірдей төзім керек шығар. Ондай асыл қасиет Міржақыптың бойынан табылды. Түрме оның жігерін жасталмады. Ақырында абақтыдан абақтыға айдалып, ауыр сырқаттан көз жұмады. Сол бір абақтыда соңғы күндері мына бір шумақтарды шығарған екен. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақ тайса мал менен бақ құра алмаған, күніне мың бір пәле келсе дағы сабыр қыл, үміт үзбе бір Алладан. Оның өлім аузында болса да бар арманы өз айтып кеткендей, сол күніңді көрсем менің арманым, жоқтамасам өзге тілек қалғанын деп жырлаған Міржақыптардың бүгінгі таңда орындалған асқақ арманына шаң тигізіп алмай қағайын.